Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, ата-аналар, ұстаздар. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай оқушылар арасында елтаңба, ту, ән ұраным, өздеріңмен қашанда бағым арым атты эссе байқауы өтті. Мақсаты оқушыларға қазақ халқының тәуелсіздік жолындағы ерлік күресі мен ғасырлар бойы қаншама құрбандықпен қол жеткен тәуелсіздігімізді құрметтей, қастерлей білуге тәрбиелеу. Қазақстанның келешегі үшін аянбай еңбек етуге шақыру. Тәуелсіз Қазақстанның 30 жыл ішіндегі қол жеткен жетістіктерімен таныстыру. Тарихқа көз жүгіртсек, қазақ нағыз батыр халық екенін мойындайсың. Жүгі нарда, қазаны теңде болып, көшіп қонып өмір сүрген ата-бабаларымыз үш нәрсені бойтұмардай сақтап қадірлеген. Ол ел мен жер және ана тілі. Қандай халық болмасын, осы үшеуінсіз егемен ел екенін дәлелдей алмайсың. Мемлекеттік рәміздер еліміздің дербестігі мен тәуелсіздігін күллі әлемге жария етуші, әрі мемлекетіміздің өткені, бүгіні мен болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын бейнесі. Халқымыздың рухын, ұлттық салт санасын, қаһармандығы мен даналығын, болашаққа үмітін, арман тілегін жеткізетін ерекше құнды белгілер. 1992 жылдың 4 маусымы Қазақстан Республикасының рәміздері бекітілген күн болып тарихта қалды. 2007 жылғы 4 маусымда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қол қойып бекіткен Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заңы мемлекеттік рәміздерімізді пайдалану тәртібін нақты белгілеп берді. Атыңнан айналайын егемендел, тәуелсіздік күнің туды кенелей бер. Мерейің құтты болсын тәуелсіздік, ғасырдың тойы болшы келе берер.